14 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, қымбатты көрермендер. Эфирде сөздің қысқасы хабары. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы жатыр мойны обырының алдын алу үшін не істеуіміз керек? Бұл қатерлі дертпен күресуге қандай тиімді жолдары бар? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын алу үшін бүгін студиямызға бір топ жауапты мамандарды шақырып отырмыз. Ал енді студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Облыстық онкологиялық диспансерінің емхана меңгерушісі Меруерт Ерболқызы Мұқанғожина. Және жекеменшік емхананың дәрігері педиатры Перизат Қоңырова Қуатқызы. Сондай-ақ тәжірибелі дәрігер Ақшолпан Құлбаева Камаладинқызы. Және Ақтау қаласының тұрғыны көп балалы ана Салтанат Ешманова есімқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Ал енді алғашқы сөз кезегін Меруерт ханым, сізден бастасақ па деп отырмыз. Жалпы осы жатыр мойны обыры деген бұл қандай ауру? Және бұл қаншалықты қауіпті? Осыны толық қана түсіндіріп өтсеңіз. Жатыр мойынның ісігі, қатерлі ісігі, бұл қауіпті не себептен? Бұл біздің онкологиялық аурулардың бәрі симптомсыз жүреді. Симптомсыз жүргендіктен көп әйел адамдар ешқандай мән бермейді. Біріншіден олардың келген кезінде қансырау жаңағы асқынған түрлерімен келеді. Біз осы кезекте жатыр мойынның ісігі қауіпті осы бірнеше бағдарламада айтып келеміз, онкологиялық жағынан түсіндірулер жүргізіп жатырмыз. Бұл ісік біріншіден жаңағы әйел адамдардың өздеріне салғырттық қарауы, скринингтер программалар жүріп жатыр қазір, олардан толыққанды тексерілулерге бармауы, учаскелік дәрігерлер шақыруларының жаңағы құлағы ілмеуге жаңағы осы себептер негізі әкеліп отырған. Бұған әкелетін себептер жиі түсік тастау, ерте жыныстық қатынастар, жаңағы бірнеше партнерлік өзгертулер. Бұл айналып келгенде жаңағы жатыр мойынның зақымдануына әкеледі. Бұл жатыр мойындағы зақымданулар, мына қарапайым эрозиялар емделмейді. Эрозиям бар деп жүре беретін көп деген келіншектер бар. Бұл эрозия, бұл шынайы эрозия ма? Или бұл жаңағыдай қазір қабыну процесімен жүріп жатыр. Ол бір клетка, атипичный клетка, бұл бәрімізде бар организмде. Бірақ ол жаңағы бүкіл адамда организмде бар, бірақ бұлар ұйықтап жатыр да. Бұның жаңағы ояңуына, қозуына жаңағы әсер ететін факторлар өте көп. Мысалы, күйзелістер жаңағы әкеліп отырған, арақ, темекі, неше түрлі жаңағы қазір неше түрлі нелер бар ғой. Зиянды жаңағы свечи, әртүрлі нелерді қолданады. Ол қай производстводан кім шығарып жатыр, онымен несі жоқ. Бір жерден естіді, мысалы, мен жақында көрдім, сүлік салып жатыр. Ол сүлік салып эрозияны емдеу, ол әлі медициналық ешқандай дәлелі жоқ зат. Оғанда мысалы медицина жағынан мен қақ өзім дәрігер ретінде мен қарсымын. Ол инфекция келетін болар, ол сүлік. Ол оның кім инфекция жоқ деп тексерді. Бірінші жаңағы жатыр мойынның ісігіне әкелетін бірден бір себебі бүгінгі жиналған
себебіміз де сол ғой. Ол жаңағы адам папилломасы. Адам папилломасы тек қана жатыр мойында болмайды. Ол плоскоклеточный рак, жалпақ тілмен айтқанда, қазақ тілімен, жалпақ тінді клеткадан дамитын рак. Бұл тек қана жатыр мойында болмайды. Ол басқа да органдарда кездеседі. Мысалы, біздер бүгінгі таңда әңгіме қылайын деп атқан жаңағы темамыз 16-18-ші адам папилломасына қарсы вакцина туралы айтайын деп отырып. Бұл вакцинаның қаншалықты керек соны халыққа түсіндіру мақсатында мен өзім онколог ретінде айтатын болсам, бірден бір себебі бұл вирус. Бұған дейінгі айтқан себептерім бұл қосымша, косвенные. Біздің қазіргі таңда халық арасында көптеген жаңағы сауатсыздық, біз көбіне жаңағы интернет, жаңағы неше түрлі сайттардан, сосын самолечение, өздіктерін емдеу, жаңағы емшілер жағалау, осы санадан әлі құтыла алмай жүрік. Осы санадан құтылып, біз скринингке 4 жылда бір рет келетін жаңағы жас ерекшелігіне байланысты скринингтердің бәрінен өтіп тұрса, мына әйел адамдар қазір жатырсыз қалмас еді. Ол именно мына ауырып атқан науқастардың ішінде мысалы фертильный возраст дейді, бала көтеретін жастағы әйелдер көбіне ауырып отырған. Біздің мысалы статистикаға сүйенсек, 2023 жылы біздерде 1030 кісі есепке алынды онкологиялық аурулар. Бұл общий заболевание, жаңағы жалпы. Ал соның ішінде 70 науқастан жатыр мойынның ісігі анықталды. 70 науқастың ішінде 7 науқаста 4-ші стадияда, 4-ші сатысы бұл өтіп кеткен сатысы. Өтіп кеткен сатысы деген сөз, ол операцияға да келмейді, химиотерапиялық емге де жарамсыз сәулелік ем жүргізуге келмейді жағдайы. Ол өтіп кеткен сатысы деген сөз уже ыдырау сатысында. Кровотечение мен неше түрлі жаңағыдай асқынулармен келген сатысында келіп отырады. А биыл 8 жылдықтың статистикасына келетін болсақ, 8 жылда, 8 айда біздер 71 науқас жатыр мойының ісігімен анықтадық. Сол 8 айдың ішіндегі 41 науқастың ішінде 6 науқаста жатыр мойынның өтіп кеткен 4-ші стадиясы анықталып отыр. Бұған айналып келгенде тағы кім кінәлі? Салғырт қараған денсаулыққа науқастар өздерінен көрмейді. Айналып келгенде дәрігер кінәлі. Сондықтан ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеу керек. Бізде келіп жатқан науқастардан мысалы ең бірінші науқасты қабылдаған кезде сөйлесеміз ғой, сонда айтады, көбі мысалы қашан өттіңіз, қашан гинекологта болдыңыз деген сондай сұрақтар қойласың ғой бірінші. Сонда айтады, соңғы баламды босанғанда дейді. Ол соңғы баласын ол 32 жасында босанған. Қазір жасы, например, 45-те, 47-де. Содан бері неше жылда ол бірде бір гинекологқа бармаған. Скрининг туралы естідің бе десе, естідік дейді. Шақырды ма десе, шақырдық дейді. Ал не себеп болды десе, уақыт жоқ. Уақыт жоқ деген қалай түсіну керек? Уақыт жоқ деген міне. Уақыт жоқтық па, әлде денсаулыққа салғырттық мән бермей, денсаулығына аса жаңағыдай ауырмаудың алдын алу үшін әрекет жасамаудың бір белгілері ма? Жасамай сол салғырттық қарау ғой. Уақыт табуға болады. Скринингтен өту үшін мысалы заң жүзінде де ол күнмен алуға болады, тексерілуге болады. Ол заң жүзінде ол деген қамтылған. Мысалы скринингке өту үшін
жанаға несін жазып, арызын жазып, мен скрининг бағдарламасына өтуге кеттім деп кетуге құқылы. Бірақ соны да қолдан алмайды біздің халық. Сонымен сол жаңағы уақытым жоқ, немесе сіз айтпақшыстан скринингтен өтпегенің салдарынан осы ауруға душар болып отыр деп ойлайсыз өзіңіз? Себебі сол. Ең басты себебі негізі сол. Денсаулыққа салғырт қарау. Егер 4 жыл сайын онкот жаңа цитологиялық тест тапсырып, жаңағы қосымша ауруларын емдеп, эрозияларын жаңағы басқа да жаңа полиптерін бәрін емдеп сөйтіп қарап тұрса, мысалы әйел адамдарға айтар едім, тырнағыңыз бен кірпігіңізге қарағандай тап солай басқа жерлерге де қарау керек қой деп. Жақсы, сіздікі түсінікті. Ақшолпан ханым, сіз жекеменшік емханада қызмет етесіз. Енді бұлай айтқанда тәжірибелі дәрігердің бірісіз, солардың санатындасыз. Меруерт ханымның айтып жатқан сөзіне қосыласыз ба? Әлде бір түзетіп беретін ұсынысыңыз бар ма? Қалай ойлайсыз өзіңіз? Ауру уақыттың жоқтығынан денсаулыққа салғырттық пен қарағандықтан болып жатыр дейді. Әрине, өте орынды айтып жатыр Меруерт ханым. Мен барлық айтқан сөздеріне қосыламын. Барлық айтқан сөздерін құлағымнан мүлт өткізбей тыңдап отырмын. Әрбір сөзі өзгенің әрине қарапайым халықтың құлағына жақпауы мүмкін, дәрігер ретінде мен дәрігеріміздің жанын, жан айқайын түсініп тұрмын. Қарапайым сізге мысал келтірейін. Біздерде 30 жастан бастап скринингке жібереміз. Рак, шейки матки деген бар, скрининговый осмотр басталады. Скрининговый дегеніміз не? Скрининг дегеніміз қарапайым халық қазір оны чекап деп айтады. Әрбір жастың өзіне сай осмотр, тексеру. Тексеруге шақырамыз, келіңіз деген секілді. Кейбір жас аналар, жас келіншектер келмейді. Ұяламын, дәрігер айтып жатырғанда уақытым жоқ деген секілді. Уақыт расымен қай уақытта болмайды. Біздің қазақ халқында келін жайдан жай кетпеу керек ешқайда. Қонақ келеді, қазақ жұртында үйге күнде қонақ келеді. Себебі қазақ халқы жай ғана келін өстірмейді. Көпшілігінде, көпшілік жұртта ата-енесімен бірге тұрады. Үлкен ата-енесі бар үйде үнемі қонағымыз таусылмайды. Қонақ күтіп жатырмын деп айтады. Және араға уақыт салмай, бей-берекетсіз бала көтеру. Яғни арасына 2 жыл салу, 3 жыл салу уақыт жоқ. Араға жыл салып балаларды босану. Соның есебінен мен бала қарап жатырмын, бесіктегі балам бар, садикке әлі бармаған балам бар деген секілді әртүрлі сылтаулар айтады. Ол дәрігеріміз айтып отырғанда расымен де өзінің денсаулығына салғырттық қарау. Мен халыққа, әрине біз көпшілік халықтың алдында сөйлеп тұрғандықтан мен өзге адамға санаңыз төмен деп айта алмаймын. Қазақ халқы өзге алдыңғы жылдармен салыстырғанда, алдыңғы ғасырмен салыстырғанда санамыз көтеріліп келе жатыр. Өте жақсы. Алдыңғы жылдармен салыстырғанда скринингке осмотрға келуге халық добровольно еді, өз еркімен келушілер көп. Бірақ әлі де бұл аурудың қайдан туындайтындығына, бұл аурудың қалай жүретіндігіне, ең соңындағы дәрігеріміз айтқандай осложнение дейді, ол қарапайым бұл дисплазияны емдемей, соңы қатерлі 4-ші немесе одан да паллиативтік дейді, ең соңында емі жоқ, жай ғана халыққа обезболивающий қарапайым ауырсынуды басатын дәрілер беретінге дейін халық жүре береді. Себебі халық асқынуын білмейді. Ол біздің әлі де сауаттылығымыздың төмендігі. Қарапайым ғана біздер бірге болайық деген секілді, қосылайық дегенді оны көп атана келгенде әңгіме қылып айтып отырады. Ол келген уақытта атанаға балаңның жағдайы, өзінің жағдайы емес, телешоу қызық. Телефонды аштың, телепрограммалар емес, сен өзің денсаулығың жөнінде бір ғана ақпарат оқышы, жоқ, ол жөнінде де ақпарат жоқ. Дәрігеріміздің айтып отырған барлық сөздерін мен растаймын. Оны қарапайым мысал ретінде де айта аламын. Біздерде балалардың өзінің скрининговый осмотры бар. Әр айда мысалға бірінші айға келген уақытта невропатолог пен хирург маманнан көрсетілу керек. Бір жасына келген уақытта общий анализ крови, общий анализ мочи, биохимия деген анализдер болады. Айып етпесіздер, әрине орысша тілде араластырып сөйлегеніме. Яғни жалпы қан анализ, жалпы зар анализі, биохимиялық қан анализі деген бар. Ата-аналарға балаларды соны алып келіңізші десеңіз, мен баламды әкеле алмаймын.
менің балам садикте деген әртүрлі сылтаулар айтады. Ақшолпан ханым, я түсінікті. Негізгі біздің бүгінгі талқылайтын тақырып, бұл енді жаңа бастапқы сөзімде айтып өткендей, жатыр мойны обырының алдын алу үшін не істеуіміз керек деді. Енді осы 30-шы қыркүйекте біздің өңірде 11 жастағы қыздарға екпе салу басталады. Неге 11 жастан бастап? Бұл сұраққа жауап берейін. Педиатр маманы ретінде, бала дәрігер ретінде. Жалпы, жаңа айтып отыр, папиллом, адам папилломасы вирусы, ол осы 16-шы, 18-шы, 6-шы, 11-шы тип ең осы онкологияны обырды шақыратын жаңағы жатыр мойының обыры деп айтып жатырмыз. Соны тудыратын вирустардың ең белсенділері осы төрт тип болып есептеледі. Және балдардың бұл 1960 жылдан бастап бұл вирусты зерттеп, вакциналарды шығарып дамыған елдер жаңандай США, Австралия, Европа елдері бұл вакцинаны енгізген. Және солардың тұжырымына, солардың жаңағы опытына сүйене отыра, тәжірибесіне сүйене отыра, осы ерте жаста, мектеп жастағы қыздарға неғұрлым ерте енгізілсе, сол ғұрлым өскен кезде жаңа айтамыз ғой, ана болатын, женщина фертильного возраста деп айтамыз. Сол возрастқа келген кезде, жасқа келген кезде эффективность жаңағы вакцинаның әсері соғырлым жақсы болады екен. Сол себепті 11 жастан деп осы вакцинаны 11 жастан салып жатыр. Екінші себебі 11 жастағы қыз, ол 5-ші класс оқитын қыз ғой. 5-ші сыныпта оқитын қыз, ол әлі ешқандай кружоктарға, анасымен жаңандай әртүрлі моншаларға, бассейндерге көп бара бермейтін жас. Ал одан бала өскен сайын уже жаңа айтамыз переходной возраст етеккірі басталатын кез басталады, гормональный өзгерістер басталады, сол кезде ол әртүрлі процедураларға, косметологқа, неше түрлі вирустармен тығыз байланысатын процедураларға көп қатынасы көбейгеннен кейін сол үшін оның алу мақсатында 11 жасынан салынады. Түсінікті. Атана ретінде Салтанат ханым, сіз қалай ойлайсыз? Міне қыркүйек аяғы да жақындап қалды. Екпе салу басталады. Сіздің өзі ұл қыз өсіріп отырсыз ба, үйіңізде бар ма? Мен енді көпбалалы анамын. Атаңыз ретінде не дейсіз? 11-ші мектептің ата-анасы болып табыламын. Мен 3 балам сол мектепте оқиды. Және мен 7 баланың анасымын. Қызым да бар, ұлым да бар өсіп келе жатқан. Және бұл маман кісілерге айтатыным да, бір жағынан барлық ата-ана ондай емес негізі. Қатты сауатсыз емес, қатты не емес. Мысалы жаңа немқұрайлық деп атыр, уақыт тапшылығы деп атырмыз ғой. Мысалы мен өз басым әр босанған сайын қаралуға тырысып, жаңағыдай әрбір маманға жазылуға тырысасың. Бірақ мына соңғы кездегі ОСМС деген проблема бір шешімін таппай тұрған мәселе сияқты. Айдың 15-нен кейін барсаң, саған уже орын жоқ. Келесі айға басына келе қойшы, сосын жазыласың. Әңгіме сол жерде басталады да. Мысалы мен 7 балам бар. 7-уін де жаңағыдай острый бірдеңе болып қалмаса, плановый өткізгенді жақсы көремін. Жаңа қан талдауын барлығын біліп отырғым келеді мен. Себебі ең бірінші адам дефицитті жабу керек қой. Мысалы жаңа осы эфирге келмес бұрын өзімде азғантай шағын ізденіс жасадым да енді мен. Вирус папилломы человека, ол не үшін ол тақырып қозғалып жатыр? Мен қызым 9 жаста қазір. Енді сіздер 11 жаста деп жатсыздар, бірақ оқып қарап келсем шетелдің жалпы мамандары жалғыз қыз емес, ұлға да салады екен бұл вирус, бұл вакцинаны. Себебі бұл негізгі бұл вирустың көзі, таралу көзі бұл жыныстық қатынас. Былай айтқанда, ең бірінші көзі жыныстық қатынас. Жыныстық қатынасқа біздің өзіміздің сауатсыздығымыз, одан кейін балаларымыздың сауатсыздығы бұл вирустың кеңінен таралуына, яғни одан кейін онкологияға келуіне жол сілтеп тұр, былай жолын ашып тұр, былай айтқанда. Сондықтан мен өзім айтатыным, жалпы бұл тақырыптарды ашық, қызықты түрде медицинаның маманы болсын, мектептерде болсын да, әртүрлі жаңа қазір TikTok бар, балалардың көп қарайтын Instagram-дар бар. Сондай желілер арқылы жеткізу керек. Себебі
қазіргі біздің балдарымыз, олар жаңағы зет ұрпақтар деп атырмыз, керемет, олардың ойлау қабілеті де, қабылдау қабілеті де өзгеше. Олар біздер сияқты, мысалы, мындай скучный лекцияларды тыңдағысы келмейді олар. Тыңдаса да олардың миына ол сіңірілмейді. Сондықтан біздер балдарымыздың миына сіңірілетіндей жол іздеуіміз керек. Олар, мысалы, неге телевизордегі керемет біткен қызық передачаларды олар қызығып қарайды? Себебі олардың анимациясы көп, қызықты ішінде сөйлемдері, сөздері құлаққа жағымды, оңай сіңетті. Біз солай вирус, папилломы, человека демей, міне осындай жағдайға келеді. Ер бала сағанда болмайды, безберекет шыныстық қатынасқа түсуге. Қыз бала сағанда болмайды деп, екі жақтан да біз оңымызды да, қызымызды да солай тәрбиелеуіміз керекті. Ол тек қана жаңағыдай қыз балаға қатысты әңгіме емес деп ойлаймын бұл әңгіме. Себебі бұл жаңағыдай даже процедура нелер былай тұрсын, кәдімгі енді барлық несін оқып қарадым, қандай жағдайда жатыр мойнының жаңағы обыры несі, бұл вирустың жұққаннан кейінгі последствиясы да, былай айтқанда солай ғой. Ол тіке, бірақ ол вирус, мысалы, ол вируспен адамда, мысалы, өмір сүре беруі мүмкін, мысалы, ВИЧ-инфицированный адамда да оны жұқтырады, бірақ онымен өмірін сүре береді, ол, бірақ оның иммунитеті өте қандай әлсіз болады. Сондықтан біз балаларға жалпы сауатты, салауатты өмір салтын ұстануды кішкентай кезінен сіңіруіміз керек. Ол біріншіден спорт, ол біріншіден витаминдер, ол біріншіден дұрыс тамақтану, оның барлығын ескермей отырып, тікетек вакцинадан мойнынан үзіп алып, не вакцинаны қалайда сал, ата-аналарға осылай деудің өзі кішкене енді орынсыздау. Себебі біз ар жағында фундамент жоқ та. Мысалы, біздер не үшін вакцинадан қорқамыз ата-аналар? Себебі бізбен мемлекетпен екі ортада сенім жоқ кішкене. Оны сөздің ашығын айту керек. Мысалы, қайбір жылдары вакцинадан кейін бірнеше бала ауырып ауруханаға түсті. Мысалы, бірақ оның барлық фактілері барды, бірақ та бізге оны жаңадай расталмаған, өйтпеген, сөйтпеген деп солай дәлелдейді, мысалы, медицина тілінде. Бірақ біз онымен келіспейміз, себебі біздің қасымызда танысымыздың қыз баласы, баласы жаңағыдай тым жақсы жүреді, еңбектеп жүреді, жүріп келе жатыреді, вакцина алды, прививка алып еді, ДЦП болып қалды дейді, мысалы, да? Ондай бір-екі жағдайым өз басымнан біреуден естіген емес, именно қасымда таныс адамдардан айтып отырмын. Және кейде бір жаңағы балаңды массажға, бір жерлерге, реабилитационный центрлерге апарасың, жаңағыдай нелерін қаратсаң, өте ауыр жағдайда балдарды көреміз да. Сондай жағдайда көргенде біреуінен сұрап қалсаң, кейде солай айтады, міне осылай прививкадан кейін осындай болып қалды деп. Мысалы, енді мен оны өзім өз басым барып зерттеген жоқпын, оның маманы емеспін, да, бірақ мен олай да тұжырымдай алмаймын, содан болды, міне осылай деп, да, міне осы мамандар отыр ғой. Бірақ та сол заттардың өзі қорқынышты, себебі бала деген ол біздің бауыр етіміз ғой, біз өзіміз іштен оны оңайлықпен тумағаннан кейін біз оған үлкен жауапкершілікпен қараймыз. Мысалы, бір апай айтты екен деп, бір медсестра айтты екен деп жүгіріп барып салдырмаймыз қазір, сөздің шыны керек. Біздің медсестралар тіпті үйіміздің есігін соғып, қайта-қайта WhatsApp-қа жазып, уже оның өзінде де күмән туады. Неге? Себебі бір медсестраның өзінің бір интересі бар сияқты да, ол прививкада да, былай қарағанда. Неге ол бізге еркін түрде, күшті түрде адамға бір достық күйінде жеткізілу керек ол зат? Мысалы, бізде жаңағыдай медсестра, апай, алыңызша, алыңызша дейді, енді сөздің шынымен жетіп аламын, жетеуінде де солай болды. Барлығына да айтады, апай, осы ертең ананың кезі келіп тұр, уақыты келіп тұр, ала қойыңызшы деп. Мысалы, ол денсаулық негізгі маған, мен балама керек қой, ол медсестраға керек емес қой негізі. Бірақ сондай подходтың өзі, сондай ненің өзі адамға біртүрлі көңіліне күмән ұялатады да. Сондықтан біздер ата-аналар жаңағыдай көп жағдайда ойбай қарсымыз деп сондай жаңағы нелерге қол қойып қағаздарын жазып сөйтіп қаламыз да. Енді мысалы менің өзімнің жалпы ұсынысым сондай ата-аналарға да, қыздарға да, ұлдарға да, әсіресе ұлдарды негізгі кейін шегіндіруге болмайды. Ұлсың деп жаңағыдай тек ұлықтай бермей, оларды да кәдімгідей қыз балаға қандай қарым қатынас болу керек, сыйластық қандай болу керек, жыныстық қатынас деген не, оған қашан түсу керек, ол қалай болу керек деген мағынаның бар. Олар өздері түсінбегесін көрсе қызады, мысалы, әкесінің кешке дұрыс уақыты жоқ, шешесі күнді жұмыста, түсінікті енді ол да барлығымыздың басымызда бар жағдайда. Сондықтан балаларға мектепті несінде де ол сөзден ұялмау керек деп ойлаймын мен.
ұялмай кәдімгідей ашық ойын түрінде жеткізеді ма, қысқаша әртүрлі куиздер түрінде жеткізеді ма, білмеймін де әртүрлі бар ғой неше түрлі методы, соны пайдалану керек деп ойлаймын. Салтанат ханым, сізді өте жақсы түсініп отырмын. Ата-ана ретінде бұл жерде барлығыдан былай айтқанда, иә, ата-анасыздар ғой, бұл кісілер де ата-ана. Иә, отанасы болып жүрген жандар ғой. Бұл екпе салдыру бірінші кезекте ата-аналардың ақпараттық келісімен жүргізіледі. Иә. Міндеттеу жоқ. Ерікті түрде. Енді осыны салтанат ханым сөзін ары қарай жалғастыра кетсеңіз. Рахмет. Орында кәдімгідей толықтай күшті сұрақтар қойып жатсыз. Шынымен ата-ана ретінде ол біз тек қана дәрігер емес, біз бәріміз ата-анамыз осы жерде. Біздің де балдарымыз бар, біз де прививка аламыз балдарымызға да. Сіз жаңа айтып отырсыз, ұлдарға неге салынбайды деп та. Бұл ешқандай мемлекет тарапынан гендерлік ондай не жоқ та, салыстыру жоқ та. Бұл жерде тек қана статистикаға қарап беріліп отқан зат. Мысалы, шатыр мойынның обыры әйел арасында, әйелдердің арасында екінші орында тұрған онкологиялық ауру есептеледі. Бұл вирустың туындыратын ерлердің арасында ондай статистикасы жоғары емес. Ер азаматтардың арасында ол жаңағыдай простата бар, өкпе бар, олардың жаңа темекі шегу, арақ ішу деген сияқты өздерінің нелерімен байланысты. Жұқтырушы ғой. Иә, жұқтырушы. Сол үшін ең бірінші біздің сол қыздарымызды қорғау мақсатында салынып жатқан зат. Алдағы уақытта жалпы министр здравоохранения, денсаулық сақтау министрі айтуы бойынша алдағы уақытта ер балдарға да 13-14 жастан асқан қыз балдарға да, әйел адамдарға да шетелдегідей, Америкадағыдай, Европадағыдай салат деген үміттеміз. Себебі мен әйел ретінде мен де ол вакцинаны алғым келеді. Менің де ұлым бар, мен де ұлымның ол вакцинаны алғанын қалаймын да. Және ол енді міне енгізіліп жатқасын, осы жылы енгізіліп жатқан вакцина ғой. Қыздардан бастап жатқан кезде енді сол жайлап-жайлап этаптан өтеді деген ойдамыз. Жалпы вакцинаның да енді өзінің жаңа сақталуы, өзінің бір енді қалай десем болады, ол да бір тірі организм ғой негізгі. Екіге бөлінеді вакцинаның өзі де, мысалы өлтірілген жаңа микроорганизмдер немесе жай азғанда интерактивный нелер деген сияқты. Сол ол вирустың вакцинасы қандай түріне жатады және ол біздің Маңғыстау облысы бойынша жақсы сақталады дегенге кепілдікті мысалы қай организация береді? Бұл ВПЧ-ға қарсы вакцина, ол Гардасил деп атауы бар. Бұны Америкада шығатын вакцина. Гриппол сияқты дайын шприцпен келетін вакцина. Ішінде 0,5 миллилитр дозада келеді. Және оның келіп осы мектептерде салынады ғой екен бұйырса. Мектепке дейін келінуі ол санитарлық эпидемиологтардың қарауымен, тексерілуімен жүретін жағдай. Жалпы мен де өзім жалпы емханада жұмыс жасадым, сонда ата-аналардың бәріне түсіндіріп айтатын едім. Сіз балаңызды екпеге салдыруға екпе кабинетіне барған кезде сіздің полный құқығыңыз бар. Ана прививканың холодильниктен алып, көзіңізше ашып, көзіңізше салғанын қалауға, көруге сіздің толықтай құқығыңыз бар. Дәл солай жағдай мектеп қабырғасында болса да, бұл жерде ата-аналар мектепке бірге барып, баласымен көз жеткізіп, холодильниктің неше градуста сақталып тұрған упаковкасын оқып, салып атқан бақылауға ол толықтай оның құқығы бар. Енді оған дейін қандай дайындық керек баладан? Бала қандай жағдайда болу керек? Иә, сіздің сұрағыңызға тағы да толықтырып кетсем, тұмсығым кетпесеңіз. Кішкене дауысым шығарып сөйлесеңіз. Иә, сіз жаңа айтып жатырсыз ғой. Неге Европада 9 жастан бастайды, ал Қазақстанда 11 жастан бастайды деп. Сөзіңіздің арасында өзіңіз айтып отырсыз. Бірден ала келе барлық халыққа салған тағы да күмәнді болады. Және ол жай ғана бір тиындық, екі тиындық ол вакцина емес, өте үлкен сомада тұрады. Сол үшін ең алдымен қыз балаларда, дәрігерім айтып кеткенде, қыз балаларда жоғары болуына байланысты әйел адамдарда. Қыз балалар ертеңгі күні сіз қазір екінші айыңыз, ертеңгі күні қыз балаларда ондай ауру болмас үшін қыз балалардан бастап жатырмыз. Бірақ алдағы уақытта келтірілген дозаны барлық қыз балалары алатын болса, ол біздерде, яғни
алған вакцинамыз жәйденде су ретінде далаға шаш жібермейтінімізді білдіріп, үлкен дозада алатындығымыз. Көз жеткізгеннен кейін ғана біздер үлкен дозаны ала аламыз. Сіз жаңа екінші, яғни бұл жасқа байланысты. Және екінші әңгімеңіз айтқан болатынсыз, бұл тікелей жыныстық қатынас арқылы жұғады деп. ВОЗ бойынша бұл тек қана жыныстық қатынас емес, яғни айбетпеңіздер ұл сөздің айыбы жоқ дейді, бұл шәуеті арқылы да әйел адамның жыныс жолына бөлінетін бөлінділері де арқылы жұқпайды. Бұл корна, қалай дейді, бір-біріне контакт бар ғой, үйкесу арқылы да жұғады. Бұл көбіне байқасаңыз, мойын аймағында, неге? Себебі сіздің мойныңызда ВПЧ болып, сіз қандай да бір цепочкада қызыңызға берсеңіз, қызыңызға жұғады. Не үшін 11 жастан 9 жастағы қыздар Еуропамен салыстырғанда барып алып, мамасының помадасын жағып, заттарын тақпайды. Біздің қазақ халқының салты сондай. Қыз шамалы өсуі керек, бой жетуі керек, ақыл ойы қалыптасуы керек деген секілді. Ал ол Еуропа елінде ерте есейіп кетеді. Қыз балалар өздігінен тағатын затын тағады, процедураларға барады. Ал қыз балалар бізде кеш есеюіне байланысты, яғни сіздің цепочкаңыз тағуы мүмкін. Қыз балалар мысалы сіздің төменгі бөлігіңізде омыраудың астында бөртіктер болуы мүмкін. Мүмкін сіздің қызыңыз, енді ол гормоналдық өзгеріс, сіздің омырау таққышыңызды тағуы мүмкін. Немесе сіздің басқа да қолтық аймағыңызда болуы мүмкін. Сіздің дезодорантыңызды алып, қызыңыз қызық үшін менің мамам жағат деп дезодорантыңызды жағуы мүмкін. Сол үшін бұл жай ғана жыныстық қатынаспен емес, сонымен қатар контакт арқылы да шығады. Енді иә, сіз сөзіңіз аузыңызда, мен просто жай интернеттен емес, кәдімгі ағылшын тілінде статья оқыдым, сол үшін айтып тұрмын. Енді ол жерде кәдімгідей, енді бізде барлық нәрсе қайдан келеді? Америкадан келеді ғой. Американың жаңадай өздерінің практикасы дейді, ол практикасы бойынша оларда ондай нелерді келтірмеген. Және үйкесуде отқаныңыз, ол жаңағы адам дейтін, сол жаңағы жыныстық қатынасқа түскендегі ауыздан дейді, ауыз болғанда да ол тек бет жағындағы сүйісу де емес екен. Кәдімгідей енді жаңағыдай ар жақына таңдай жұтқыншаққа қарай сондай бір ткандардың өздерінің үйкесуі арқылы жұғатын вирус деп мен солай оқыдым, өзім источник сосын айтып тұрмын. Бұл сонда қалай, вирус па? Бұл вирус. Енді қараңыз, біздерде база дегенде де сіздер интернет мен барлық халық ата-аналарға айтқым келеді, жай ғана ағылшын базаларының барлығына сенудің қажеті жоқ. Бізде арнайы клиникалық зерттеулер базасы, бұл ВОЗ, сонымен қатар Кахрановский, PubMed, RxLSTD деген секілді нағыз клиникалық зерттеу жоғары сайттардан, ресурстардан ғана оқыған. Мүмкін дегенше жақсы та, мен өте қуанып тұрмын сіздің олай ақпарат іздеп оқығаныңызға әрине. Себебі біздің өзіміз әлі айтуымызша, ол вирусты сіз андай вирусқа кішкене теңестіріп тұрсыз да, кішкене мына. Кәдімгідей тіпті бір-бірімен киім алмасқаннан жоқ деген сияқты. Ол ондай вирус емес қой. Әрине, ондай вирус болатын болса, бұл қазіргі әйелдердің арасында вообще кеңінен таралған вирус болатын еді. Мысалы, біз себебі мен өзім үйде 5 қыз болып өстім, мамамыздың затын шынымен де қарадық, ұстадық, кейдік, бірақ дейтін енді қалай десем болады, әлде ол кездің тәртібі тәрбиесі басқа болды ма, қазір тәртіптер. Менің айтқым келгені, надо зреть в корень, маңыздың түбіне қарау керек. Біз көп затты поверхностына емдейміз, бетін емдейміз, көп заттың негізгі ар жағында ол неден, тіпті вирус жұқтырған күнде де ол әйелде рак шайки матки болмауы мүмкін. Себебі ол манағы айтып отырсыз, оған көп зат әсер ету керек. Дефицит, гормональный сбой, жаңадай тәртіпсіз жыныстық қатынаста көп неше түрлі партнерлардың болуы. Ол партнер деген кім? Әпеттіке ер адам. Ол қайдан не істеді? Ол тағы да белгісіз заттар да. Бізде енді оның барлығы жаңағы сауатсыздықтан да, былайша айтқанда. Сауатсыз не істегесін, ешкім жаңадай, сен қандайсың, кіммен не істедің деген сияқты ешкім сұрап отырмайды ғой, бұл история болезнінен тексермейді мысалы да. Тіпті бол былай тұрсын, адам баласы мысалы, қыз баласын тұрмысқа бергенде де, жігіт ер бала үйленген кезде де, біз мысалы әкешесін былай білеміз, айналасын білеміз, былай тегі бар жігіт болса деп мысалы. Енді сондай ғой өзіміздің де, енді ол ұлттық проблема деп ойлаймын. Сондықтан жалпы балдарды жаппай сауаттандыру керек. Балдарды
оқыздарды, ата-аналарды. Мен оның ешқандай қарсылығым жоқ. Біздің 21-ші ғасыр ол техниканың, технологияның дамыған заманында біздердің жаңағыдай әртүрлі ауруларды асқындыр жіберіп, мә, содан қайтыс болыпты деген қалай десем болады, ондай бір үлкен қателікке грубая ошибканы допускать етпеуіміз керек деп ойлаймын да жалпы. Соның ішінде аналарда әрқашан көп жауапкершілік қой. Мысалы, ең аз дегенде дәл сол жаңағы екпенің салу салмауына дейін біз шешеміз да. Кейде қарсымын деп жазып отырамын, кейде қарсы емеспін деп жазғанда мен ар жағымда қорқыныш бар, жаңағыдай күмән тұрады да, иә, сенімсіз, қалай болады екен, ал мен қазір қарсымын деп жазып жатырмын, ал қалай ертең 10-15-20 жылда балаға не болып қалады, ол да сенің бәрібір 30-40-қа келсе де балаң ғой да, соны ойлайсың. Салтанат ханым, құрметті студия қонақтар, біздің уақытымыз кішкене азайып келе жатыр. Меруерт ханымға сауал жолдағым келіп тұр қазір. Жалпы осы екпе салдыру арқылы артынша соның зардабын тартып жүрген жандар бар ма? Екпе 13-ші жылы біздің Қазақстанда негізі бірінші рет жаңағыдай тәжірибелік неге басталған. Бұл сол кезде салынған қызбалдар уже олар есейді 25 жаста. Былтыр 2022 жылы неде съез болды бізде, этот съез онкологов, сонда біздің казнердің басшысы Диляра Қайдарова деген сол кісі осы нелердің бағдарлама нелерін результаттарын айтты. Қазір ол кісілерде ана болып отыр. Жаңағы бұрын салдырған 2013-те салдырған әйелдер ғой, қазір уже әйел адамдар, ол кезде қыз балдар да, ол кезде да, сол кезде салынған, солардың результаттарын енді біз 2013-те енді өзіміз көрген жоқпыз, но бірақ ол жаңағы съезде ол туралы мәлімет болды. Қазір олардың да балдары бар, ешқандай қауіп жоқ та. Осы біздің енді уақытымыз кеше тәмамдалып келе жатыр, сол себептен қазір қорытындылауға тура келіп тұр. Яғни қазіргі салынатын екпе де бұл да бізде алғаш рет болайын деп тұр. Бізде қымбатты телекөрермендер, студия қонақтары, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Сөздің қысқасы, ауырмайық. Көріскенше күн жақсы. Сау болыңыздар.